Мал азығы қорын молайту үшін ауыл шаруашылығы министрлігі алдағы 4 жылда егіс алқаптарын 3,6 миллион гектарға дейін ұлғайтуды көздеп отыр. Ең алдымен төрттілік түгел жейтін жоңышқа өнімділігін арттыруға ден қойылмақ. Өйткені жем шөпті қамдамай мал шаруашылығын әуірістетеміз деу бос әурешілік. 187 мың гектар суармалы егістікке дән себетін Қызылорда облысында да күріш көлемі қысқартылып, мал азығы дақылдарының үлесі арттырылды. Жұттың жеті ағайынды болатын сұр жұрты жақсы біледі. Өйткені 2021-2022 жылдары өлкені қуаңшылық жайлады. Сырдарияның суы сирақтан келіп, шабындық жайылымдықтар суарылмады. Топырақтан қылтанақ таппай, құрғақшылыққа төзбеген 600-дей бас мал қырылды. Ол құжаты бар түліктің ғана саны. Ал жапан түзде тіркеусіз қалғаны қаншама. Қолындағы азын-аулақ саулығынан айырылып қалмас үшін сыр жұрты мал азығын ерте көктемнен қамдайтын болған. 342 мыңдай мүйізді ірі қара, 700 мыңдай уақ мал, 160 мың жылқы мен 52 мыңдай түйе өсірілетін Қызылорда облысында толық қуаттылықта құрама жем шығаратын бірде бір ірі кәсіпорын жоқ. Арпа, бидай сұлы солтүстік облыстардан тасымалданған соң бағасы жиі құбылады. Арыға бармай-ақ өңірде өсетін күріш кебегінің өзі шаруаға қол жетімсіз. Қармақшы ауданы 3-ші интернационал ауылының шаруа қожалығы соңғы 2 жылдың көлемінде қолдағы малын сатуға асығатын, өйткені төрттілігін қораға ұстайын десе жем шөптің құны күн сайын шарықтап барады. Отандық ғалымдармен кеңесе келе жоңышқақ тұқымын арнайы агрегат арқылы биоқоспамен дәрілеуге көшеді. Агроинновация арқасында шаруашылық былтырдан бері мол өнім жинап жүр. Көктемде егетін кезде бізде екі дәрі қосылады. Біреу фитобактерин, біреу реквазит деген. Сонымен өндеп жерге тастаймыз. Дәннің шығуы, жер таңдамауы, өзінің свойствосын ұстауы сондай болады. Осы дәрілерді қосқан кезде мынаның шығымы өздеріңіз көріп тұрғандай 100% болып шығып тұр. Жалпы бұл жоңышқаны біз екі рет орып аламыз. Негізінен күріш егетін іргелі шаруашылықтың асыл тұқымды бұқа және мініске жарайтын 30 шақты жылқысы бар. Қожалық еңбеккерлері қысқа азықты қамдауға 470 гектар жерге жоңышқа егеді. Осы алқаптан жиналған өнім серіктестіктің 250 жұмысшысына да теңдей бөлінеді. Еңбеккерлер шалғынды шөп тұқымын күздігіні өздері дайындап, су үнемдеу үшін алқапты лазерлік тегістеуден өткізеді. Тегіс жерге су жақсы кіреді, тегіс кіреді су. Тегіс шығарғанда да, күзде суды шығарғанда да оңай болады. Ана әр жерде су қалып қоймайды да. Сосын кейіннен комбайндарға да оңай болады, егіс жинайтын кезде. Жақсы өнім беруге өте көп септігін тигізеді. Үш полен тегістедік. Әрқайсысы шамамен 70-80 гектардан болып қалады. Жоңышқадан бөлек сырбойлық шаруалар мақсары арпа, бидай және жүгері егуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ тұрғындарға да бау-бақша егуге қосымша жер бөлінеді. Облыста азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жергілікті тұрғындарды өзін-өз әлеуметтік маңызы бар картоп, көкөніс, бақша өнімдерімен қамтамасыз ету мақсатында ұжымдық түрде егін егуге ағымдағы жылы облыс бойынша 5000 отбасынан түскен өтініштерге байланысты қосымша 3179 гектар жер дайындалуда. Үкімет тарапынан егіс көлемін арттырумен қатар мал шаруашылығын субсидиялау шеңберінде жем шөп құнын арзандатуға қолдау жасалады. Сондай-ақ азық-түлік корпорациясы мал азығы қорын қалыптастырып, қажет болған жағдайда түлік баптаушы және құс шаруашылықтарына арзандатылған бағамен беріп отырады. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, 24 KZ.